Соль Илес қаласының қазақтары әз наурызда атап өтті. Жырақтағы қандастарымыздың басын қосқан мерекелік шарада өзге ұлыстың өкілдері қазақтың салт дәстүрмен танысып, ұлттық тағамдарынан дәм татты. Орынбор өңіріндегі үлкен тойға Шыңғырлау ауданының мәдениет бөлімі мұрындық болды. Күннің суықтығына қарамастан мерекеге жиылған жұртшылықтың көңіл күйі көтеріңкі. Өйткені әз наурыз жергілікті қазақтардың басын қосатын бірегей шара. Олар ата жұрттан жеткен қандастарымен қол алысып төс қағыстырып, қуанышпен қауышты. Шыңғырлаулық өнерпаздар ұсынған мерекелік концертте көпшілік қазақтың халық әндерін ұйып тыңдап, қара жорғасына тәнті болды. Сондай-ақ шашу бесікке салу, аластау ғұрыптары назарға ұсынылып, асық ойнаудың тәсілдері көрсетілді. Салт дәстүрлерімізді көрсетіп, жаңағы ұлттық ойындарымызды көрсетіп, көрме көрсетіп, рухани жаңғыруға байланысты өзіміздің елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша ұлттық аспаптарымызда қалай ойнау керек екен, жаңағы бүгінгі күні олардың наурыз тойының үстіне түсіп жатырмыз. Жеті түрлі дәм қосылған наурыз көже пісіріліп, ет асылды. Ұлттық мейрамға жиналған жұртшылықты қала және Шыңғырлау ауданының басшылығы құттықтады. Мұндай той екі ел арасындағы достықты одан әрі бекіте түспекші. Бұл мейрам ізгі іс пен көктемгі жаңарудың белгісі. Бастысы ұлтаралық татулық пен тұрақтылыққа жол ашады. Бізде наурызды жылма жыл тойлайды, бірақ биыл бірінші рет мерекеге мектептер мен балабақшалар да қатысуда. Ресейлік қазақтар туған елінен жырақта жүрсе де ұлттық салт дәстүрлерін берік ұстанады. Әз наурыз мерекесі арқылы осы ұлттық құндылықтарын кейінгі ұрпаққа аманаттап отырады. Соль Илецк қаласы көп ұлтты, сондықтан наурызда барша ұлт өкілдері бірігіп тойлаймыз. Оларға қазақтың түрлі жоралғыларын көрсетіп, дәм ұсынамыз. Осылайша көктемгі жаңғыру мерекесінде тілімізді, салтымызды түлету дәстүрге айналған. Сондай арнайы тігілген ақ отауда шыңғырлаулық жас қолөнершілердің бұйымдары және қазақ кітаптары қойылды. Рауан Дели, Айдар Орынбай, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.